Міне, Құдай қаласа, Түркістан облысы, Шардара ауданы. Болат Әбішұлы Назарбаев баласына көкпар беріп жатыр. Мынау не деген дүние, не деген қиямет тірлік мынау! Мақпал Жүнісова бастап әртістер келген Қазақстан бойынша. Мынау басы ғана, аяғы көрінбейді. Мына арена, мына жақ қара үйлерде болаттар отыр, қонақтар отыр бәрі. Спецназ, оцепление. О, шатырда, Құдай қаласа, адамдарға, елге тамақ таратады. Енді қиямет, әңгіме жоқ. Оны сөзбен айта алмайсың енді. 1 тонна палау басылып жатыр. Жаңа өзім лично барып көріп келдім. 20 қазан, 1 тонна күріш, басқа да тамақтары бар, шашлыгі бар, басқасы бар. Енді мынау қиямет. Зато Шымкент — Шардара тас жолын жауып тастаған ғой. Мақпал Жүнісова уже алтыншы ән ба айтып жатыр. Әртістің бәрі осы жерге көшіп келген ғой Шардараға. Мына қолым жетпей жатыр бәрін көрсетуге. Аяғы мен басы көрінбейді, короче. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына оң жақ Той тойымыз құрмет ағайын. суы, море жақ көрінбейді. Аяқ басатын жер жоқ. В общем, сондай, келіңдер, көріңдер, зор болып отыр.